Енді балалардың осы кезде жалпыласып жүрген аурудың біреуі балаларға тіл шықпау. Жаңағы ми клеткаларының дамуы артта қалу, өз жасына жетісе алмау, бұл көп кезігіп жатыр. Бұндай ауруларда жаңағы мидың қабілетін өсіру керек, ми клеткаларын ояту керек. Тілдің де өзіндік ми арқылы сөйлейсіз, сіз ми арқылы көресіз. Сол мидың жаңағы тілді сөйлеу қабілетіндегі системалық жүйелік жұмыстарын жақсарту керек. Ми клеткаларын оятатын бізде арнайы системалар бар. Біз қаншама 3 жасқа кеп, 4 жасқа кеп сөйлей алмай жүрген балаларға көмектесіп, қазір өте жоғары дәрежеде кәдімгідей өз құрбыларымен бірге сөйлеп, өз құрбыларымен ойнап жүре алу дәрежесіне жетті. Сондықтан осындай ата-аналардың мазасы кетіп, балаларыңыз сөйлей алмай жатса, ойлау қабілеті артта қалып жатса, бізге хабарласыңыздар. Біз Қазақ емханасы Астанада 8702 93 68 119, Шымкент 8707 688 18, Атырау 8701 40 41 918 нөмір арқылы Қазақ емханасына хабарласыңыздар. Бұл сөйлеу жөнінде болды. Енді